Түркістан облысы Мақтаарал. Қайырлы кеш, Нұрсұлтан! Бізде күз, қазір бізде жетсайда рахат. Қауын қарымыз бітті, ақшасы қалды да, мақта қайнаватыр, ақшасы түсіватыр. Құдайға шүкір, бізде тоқшылық, бізде молшылық. Ауылдың әйелдері бай, байлары бай-бай. Балалары ше? Балдары ой-бай. Бәрі тоқ. Шашлық жейсің ба, бей? Жоқ. Бек тамақ жеуден бас тартты деген сөз, бұл тоқшылықтың шырқау шыңына жеттік деген сөз. Бұның кәдімгі тоқшылықтан, тамақтан бас тартуы сендердің өзі жарылып өліп атқандарың. Балдарға ештеңе керек емес. Ақша көп, ешкім менсінбейді қазір ауылда. Муға, Дубайға барайын ба? Жоқ, рахмет, керек емес. Менсінбейді. Нәрі, машина әперейін ба? Машина керек емес, Хамеке. Үй әперейін ба, Нони? Әперіңші. Адамға бір үй керек қой, әперіңіз ал. Осындай сенің тойымсыздығың өмірде де, өнерде де өзің зиян тигізетін болды. Бар емес па үйің? Оның ішіне жеті баламен сыймай жатырмыз ғой. Дуалды арда түсіп жатыр, оның нәшәрі ол үй, болмайды. Жылай берме, әжептер үй сап алмайсың ба? Ана балдарың әрқайсы екі кірпіштен құйса, әжепті екі үй сап сай дегенсіңдер ғой. Мен не деп салам, үкімет бермеймін ба? Көп балалы әкемін ғой мен. Сендері туып-туып тұсайсыңдар да, үкімет, үкімет деп, үкіметті мойнына отырып алдыңдар ғой. Сол көп бала жасайтын кезде сәл болсын ойланбадыңдар ма? Жігіттер, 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 құрмет көрермендер, мен бүгін өте-өте қуаныштымын. Сен қуанасың да жүресің әбі. Ойнайықшы, бош. Хамекен, бауырыңыздың қуанышына қуанасың ба? Қуанып тұрмын, айтшы ол тез. Жігіттер, қазақ еліне плюс бір батыр. Мынақта ондайдың жетеуі тұры, айта берші бол. Азанда ерте тұрмайын ба? Біздің үйде мынандай сырсандық бар, кішкентай. Иә. Азында тұрып сырсандыққа қарап басам, келіншегім сен әке болдың деп жазып қой. Қуанып кеттім да астына рахмет жан деп жазып жібердім. Екі күннен кейін келсем құтты болсын деп жазып қой. Өзімен сөйлесуге мүмкіндік болмады ма сонда? Мынау арқылы жақсы кетіп жатыр да, қамек тыңдасаңшы. Сөйттім да екі күннен кейін келсем құтты болсын деп жазып қойды. Сөйтіп астына не істейміз деп жазып жібердім. Үш күннен кейін келсем не істеймін туамда деп жазып қойды. Сөйтіп тусаң ту, әйтеуір атын кім қоямыз деп жатқанда әңгіме бітті де қалды сол жерде. Не болды сонымен? Сырсандыққа жазатын жер қалмады. Толтырып тастаппыз ғой. Соған бір сандық бар ма? Сандықтарыңыз осы бере тұрыңыздаршы. Сандық болмаса сөйлесе алмайсыңдар ма? Сен Беркен, мен қасыма кел. Қазір ойын біткеннен кейін біздің үйде жүр. Атамнан қалып кеткен үйде дәу 8 сандық бар. Әйелің екеуің өмір бақи сөйлесесіңдер сол жерде. Ол жақта бәрі дейді ғой. Қысыда жылы жаздайын. Бәрінде түгіл жазғайсың. Жақсыма қазір жағдайын. Басқа үйге кіріп кеткен жоқпын ба? Өзің үйіңе кірдің, Нұрсұлтан. Біздің үйдің егесі басқа еді ғой. Басқа пәтерге ауысып кеттік қой біз. Қойш? Рахат екен, кең, комыслуға да төлемейсің. Квартплата да сұрап жатқан жоқ. Құрға өмір сүріп жатырмыз қазір. Жақсы екен, мен онда осы жерде тұратын жер екен кәдімгідей, мен рахат екен. Қалай рахат екен, саған кіріп кету оңай ма? Жартылай финалға бірден кеп. Біз Нагамыда мен қанша жылдан бері құрылдық, бір нанды бөлісіп жеді, бір құлтым суды бөліп іштік қой біз. Сол бөліспеген сияқтысың ғой сен денеңе қарағанда. Экспоның домалақ шары ұқсап тұрсың ғой кәдімгідей. Қандай шар? Жүрсе сыртқа көрсетем қандай шар екенін. Мен ауылда бүркіт дейді, білесің ба? Түйеқұс дейтін шығар сен, түйеқұс. Түйеқұс дейтін шығар. Түйеқұсқа келмейді ау, Нұрсұлтан. Бұл кәдімгі ұшуды қойғанына үш ай болған. Дәу талдың төбесінде газетке отырып қалған үкі сияқты ғой. Мына жерінде кішкентай очки бар ше, сканворды шешіп артқа қарайтын болсам, басы ғана бұрылатын ше артқа қарай. Сонда үкі сияқты. Бұл негізі ше, Хамит ше. Ол андай моржға ұқсайтын сияқты, жағада жататын ше, Хамит.
Білмеймін ғой, енді өзі екі вариант тұр ғой, өзі таңдайтын шығар біреуін. Қойыңдаршы, не болып кетті жігіттер, қойыңдаршы, тыңдаңдаршы мен. Сыйлайсыңдар ма, мен тыңдаңдаршы. Жоқ, егер сыйластық жақтан келетін болсақ, сені ешкім тыңдамай қояды ғой, бірден айта берсің. Айтайын ба? Ай. Егер Нұрсұлтан осы командаға кіретін болса, мен осы командада ойнамаймын, кеттім. Қош келдің, Нұрсұлтан. Ендеше Мақтарал құрамасына плюс бір батыр. Еті! Арманың айдай алтын тұғыр, жеткіземе майда қыбыр. Құрмет достар, алғаш қазыл. Қазіргі таңда көп кісілер таныс арқылы көп жерді шешіп кететін болған. Сонымен тұтқында. Сонымен айтпайтын болдыңдар ма? Рахмет көке. Мамаңа сәлем айт. Арманың айдай алтын тұғыр. Әрмен қарап жалғастырамыз. 100 жастан асқан атаға заказ алған киллер. Тапсырысты көрдім, көрдім, көрдім. Бұна атпай-ақ бірек күн күте салайық та бұл өзі кетіп қалады. Бұрын соңды болмаған Жетісай қаласындағы татуировка салатын жер ашылыпты. Кет. Қандай сурет сап берейін аға? Сен әлі бастамадың ба не? Жоқ, ана арқасы шаң боп қапты да, соны кетіріп атырмын да. Аттың суретін саш. О, жылқыға қызғас па аға? Ертең көкпара берейін деп атым бұйырса. Ой, мына жерге бір 3-4 жылқы салып, қасына бір серке қойып, қазандықпен көкпар беріп жіберейін бардыңыз аға. Әй, қой, әй, аттыра берсін, болды. А, болды. Еркек па, бие салайын ба? Еркек салды, еркек атты. Болды, қазір. А, міне, бітіп қалды аға, болды. Міне, қалай аға, тура міне, суреттегідей болды. Ана, құйрығын не істегесін? Сіздің құйрығыңызды тескен жоқ ма, аға? Кішкентай оқ маған қарасай, аға? Болды, болды, міне, міне, ұзарта саламыз қой, уайымдамаңыз, міне. Негізі, ұнап тұр қой сізге, е? Е? Қой, сізге де бәрі. Құрметті достар, қазақта салт дәстүрлер өте көп. Сонымен бесікке салу дәстүрі біздің Жетісайда. Бәрекелді, бұл өмірде түсініп бір қаным, анаң барда атады күліп таңың, анаң жоқта ұмытсаң нағашыңды. Сенше, той жаман созып алдың, бақылек. Енді апа... Жоқ, келетін жерлерге тез-тез кел, өт, өт, кетсейші жерде. Енді апалар ғой салт дәстүр деп енді. Ертерек, неала, қалқ күтіп қал, тойды бастайық ертерек, ұрындарыңыздан өтейік тез-тез. Енді аталар шақыр жерге рұқсат етіңіз де? Болмаса, атаң шақырасын. Ендіше Қазыбектей қазылғын айтатын әйтекедей әділдікке бейім, төлемейдей. Тақпақ керек емес, бұлайша шақырасаш. Ендіше ортаға 100-ден асқан атамызды шақырамыз, ой, бәрекелді. Атакан ортаға шоғып, елеп кеш, бағаның тойы. Қандай шоу? 100-ден асып, әлі жүргеніне шоу емес па бұның? Одан қайта бір бей қойып жібер, келгенше билей тұрады. Атамның жүрісіне қарасаң іш қамеге. Жүрісін қоя берші, атаны ойнақ бұятқан нәрейдің образына қарасай іш. Мына ата 7-ші той болды, мынан ата саламыз ау, тегер қайтпай ақыр. Рахмет. Алла қаласа, Марат келеді, Алла қаласа. Асықпай жиналып жатырмыз. Жан дүниеміздің жақұт жәдігерінің жалындап жануына ұйытқы болған жер жәннаты Жетісайға биыл 50 жыл. Не қылдыңыз, қамеге? Жыжырлап кеттіңіз ғой кәдімгі. Құттықтаңыздаршы бізді. Сіздермен бірге болған Мақтарал ауданының құрамасы, рахмет, қазақ елі.